Қорқыт атындағы Қызылорда университетінде Астана күніне орай ғылыми тәжірибелік онлайн конференция өтті. Тағылымды жиында ел орданың тарихы өткенмен бүгіні туралы құнды деректер айтылды. Биыл еліміздің бас қаласы елорданың бой көтергеніне 23 жыл. Астана аз уақыт ішінде ажарланып, әлемдегі сәулетті қалалардың біріне айналды. Оң және сол жағалауларында түрлі зәулім ғимараттар бой көтеріп, керемет кейіп кенген. Қарқынды дамып, өзге елдердің астаналарымен иық тіресетін дәрежеге жетті. Конференцияда университет ғалымдары бас қала туралы баяндама жасап, тарихқа шегініш жасады. Жалпы Астана атауын ең алғаш елбасы Нұрсұлтан Назарбаев сұнған еді. Ол парс тілінен аударғанда киелі орын босаға деген мағынаны береді екен. Ал білікті сәулетшілердің ұсынған ұтымды жобалары нәтижесінде жазық даладан бой көтерген кешегі Ақмола бүгінгі Астана болып қалыптасқан. Тек сәні мен сәулеті келіскен әсем қала ғана емес, арман асқақ жандардың сүйікті ордасына айналды. Тәуелсіздік алған жылдары ең бірден-бір еліміз, ел ордасын өзгерткен еліміз. Біз үшін бұл өте маңызды. Мінекей сондықтан мынау ұлт болып қалыптасу үшін ең бірінші кезекте мынау қалалық қазақ мәдениеті қалыптасу керек. Ұлт дегеніміз ең бірінші қалалық болу деген сөз. Мінекей осы тұрғыдан алған кезімізде жыл сайын осындай мерекелік атаулармен атап өтуіміз бұл біз үшін өте маңызды. Сондықтан бүгінгі конференция мінекей осыған қызмет етеді. Қоғамның дамуы үшін ғылымның да дамуы маңызды. Ал ғылым дамыса, адамзаттың санасы өзгеріп, әр азамат өз елінің өркендеуіне үлесін қосады. Осы төңіректе университет профессорлары Нұрсұлтан қаласының саяси стратегиялық маңызы тақырыбында зерттеу жұмыстарын қолға алған, әр анықталған мәселенің туындау себебін зерттеп, шешу жолдарын қарастырады. Қоғам дамуы үшін міндетті түрде ғылымның дамуы қажет. Оны тек қана ғылымды дамытып қана қоймай, саяси, әлеуметтік жақты біз қарау керекпіз. Сондықтан да осы мынау конференцияда қарастырып жатқан сұрақтар осы біздің еліміздің өркендеуіне, ғылымдың, айтамыз, біз коммерциализация дейміз қазіргі мысалға, біз ғылымда тек қана зерттеу жасап қоймау керекпіз. Біз осы анықталған мәселені қалай шешу керекпіз, қандай шешу жолдары бар. Университет ғалымдары солармен бірге жұмыс жасаудамыз біз. Бүгінгі Астана отан үшін арпалысқан бабаларымыздың сан ғасырлық мақсат мұратының жемісі. Көктіреген шаңырақ отаулардың әрбір кірпішінде елбасының айқын қолтаңбасы бар. Елдің ендігі өсуі мен өркен жаюы өскелең ұрпаққа артылып отырған абыройлы міндет. Әлмира Оразбай, Талғат Әлменов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.